Ньюс. Жамбыл облысында сауда үйіндегі сейфтен ақша ұрланды. Бұл іспен Байзақ аудандық полициясының қызметкерлері айналысқан болатын. Ұрының ізіне түскен сақшылар көп ұзамай күдіктілерді де қолға түсірді. Күдіктілер үлкен сауда үйіне заңсыз кірген. Сейфті бұзған олар ішіндегі 1 миллион 700 мың теңгені алып кеткен. Тексеру жұмыстары барысында полицейлер Байзақ ауданының 26 жастағы екі тұрғынын ұстады. Сақшылар күдіктілердің қолынан ұрланған ақшаны тәркілеген. Кінәсін мойындады. Даған қос азамат Тараз қалалық тергеу изоляторына қамауға алынды. Қазіргі уақытта сотқа дейінгі тергеу